Ассаламу алейкум. Бүгін ноябрьнан 14 эфирде нәтиже программасы студияда сіздер үшін мен Шевкет Наматулаев чалышам. Ишгалчылар Құрылтай делегаты ве Юнан Ром күреші бойынша Идманджи Исмет Салиевнан евінде тентув кечірді. Селялы Росқоветчілері судақнан тоқлық койынды ерлешкен евіне саба алтыда сұрып келген. Таққачыларнен берабер 8 машинада мон хадимлері көпеклерінен келген. Таққа тарекетлеріні терроризм қабатлавы бойынша açылған жинайдава бойынша кечіргенлер. Евінде Селя, Афьон ве Дигер қанунсыз шейлер қыдырғанлар. Исмет Салиев тентув откерілгені вақыт евінде yok еді. Где-то в 5 или полшестого прибыли там около 5 машин, там вооруженные ОМОНовцы пришли и начали стучать домой там. Ну, конечно, в селе все село взбудоражилось. Зашли и начали с обысками, с собакой там обыскивать это. Не знаю, что они там искали, там оружие или наркотики, что они там искали. Обыскивали там и туалеты, и курятники, и голубятники, ну, все, что можно. Когда обыскивали дом, они, у меня сейф есть дома там, ну, охотничье оружие есть там, они попросили открыть, но жена говорит, как я без мужа это открою. Они говорят, ну если не будете открывать, мы будем это вскрывать, пилить будем. И там жена открывает, они смотрят охотничье это оружие, и она предъявляет документы, они проверяют, ну все в норме, обысками прошлись по всему дому. Исмет Салиев Қырым ве Украина бойынша белі Идманджи о Юнан Ром күреші бойынша Украина жима тақымынан спортшыларын азырлай. О судақта ашқан спорт салонында да бірчоқ бала ве генчлер идманлардан кече. Исмет Салиев шымды Киевде болуны Олимпиадаға азырланған спортшыларны идмандан кечере. Я не могу понять, там, ну, доброжелателей у нас хватает, и в Крыму тоже хватает доброжелателей. Вот. Я занимаюсь своей профессиональной деятельностью, я тренирую детей, я тренер сборной Украины, я постоянно выезжаю на все международные турниры. Вот у меня ученик, призер Европы, мира, мы завоевали лицензию на Олимпийские игры, и сейчас у нас вся цель – это подготовка к Олимпийским играм в Японию. Ишгалчылар Қырымнан мемори сыңырында Ялдайджи Олег Сафяникны тұтқанлар обілдіргенне көре, бір саатқа Қырымдан шыққанда тоқтатқанлар сонра есе ярымадаға қайтқанда да 1,5 саат тұтқанлар весиқаларыны тұтып алғанлар, ләкин тұтув себеплеріні аңлатмақтан вазгечкенлер. Русыңыржылар айтқанна көре ер шейіні Москва чезе. Сонра есе бір шей аңлатмастан весиқаларыны қайтарғанлар. Олег Сафяников өз ұзын ялдавларынен белі о Қырым татар халқы сүргінлігінен құрбанларына аңмақ үшін ялдавлар кечереді ве Қырымдан Түркия ялысына кечмегеді ниетлене. Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатланған Сиран Салиевны карцерге кечіргенлер. Адвокат Эмиль Курбидинов қайдеткенне көре бұңа саат себеп болған. О тұтылған камерада тентув кечірілген сон саатны алғанлар, ләкин ойледі қайтармағанлар. А для мусульман, которые читают пятикратную молитву, ориентироваться во времени крайне важно, чтобы не пропустить намаз. В знак протеста, настаивая на том, чтобы часы отдали, он не зашел по пересчету в камеру и вот за это получил 5 суток карцера. Ишгалчылар Қырым бірдемлік әрекетінің фаалыны 2017 сенесі күзде тұтуына Русияде акиметні күчіне запт етмейін тылуы ве Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатлайлар. Сиран Салиев 4 бала бабасы. СИЗОдан мектуб ФСБ тарафындан тұтылып терроризмде қабатланған Украин фали Олег Приходько Украина халқы ве президентке мұражат етті. Язғанна көре оны Украина менфаатларына ве Украина байрағына қорчалағаны үшін тақып етелер. Приходько Украинлер ве президентна Русия түрмелерінде тұтылған эпосы сияси мабыслерге қол тұтмасыны чағырды. Бұне бері оңа ве қорантасына қол тұтқан Қырым татар фаллеріне айры тешеккурлер білдірді. Я бачу, як політичних бранців підтримує наша країна. За це я і пишаюсь своєю нацією. З повагою звертаюсь до нашого президента Зеленського. На вас дивляться всі політв'язні Криму. Не має наша нація перетворитись в запроданців-манкуртів. Ми не останні, хто тримає боротьбу за існування нашої ідентичності та нації.
Якын вақытта мабыслерінен деңіші фоткер ілмейджек Русия Минсте кечерілген аңлашмаларына бозған музакерета бір қачкун евелсі кечерілмек керекеді. Сонра оны видео бақ бастасынен кечермекні келішкенлер. Сонра есе аслында Украин темсілжілеріне музакерелер ләғы өтілгенін айтқанлар. Бұл корошывды деңіштірілмек керек олған мабыслер жедвеліні таздықламақ керекеділер. Навіть тих людей, яких ОРДЛО розшукує по неправильних особистих даних, ми знайшли і частково підтвердили. Нам нікого не підтвердили у відповідь. Більше того, сьогодні я отримала лист від нашого модератора, що відеоконференція скасована, тому що не знайшла підтримки у всіх учасників. Ну що ж, чергове підтвердження, що гра нечесна, і тепер ми не зможемо зустрітися навіть в такому форматі. Халық депутатлары 280 рейнен кележек сені бюджетіні екінші оқуыда таздықлады. Мұхалефет Болейханин разы дегеледі бірчоқ тенқыт чықшылар яптылар. Слуга народа фракциясының темсілжелері айтқанына көре кележек бір қачай девамында бұл қанунға кереклі деңішмелеріні көрсетежеклері. Бойле да олмағаныды саты кыбычоқта елбаш наратсыз депутатлар девлет бюджеті лейхасының қабыл етті. Әлбетті, чунки Укюмран фракциясының рейлері етті. Да сабадан депутатлар бюджет қануны тест жібақылмасы чуноны юқарыға көтерділер. Слуга народа фракциясында 5 сат етер деп тахмин еттілер. Є мажоритарники, і вони їздять постійно, працюють в своїх округах. Дуже багато людей хочуть підтримки з центрального бюджету. Да? І ось нам треба було знайти цей баланс. Разів 10-15 зустрічались мажоритарники з урядом і шукали цей баланс. Єдність во фракції нашої завжди є. Слуга народа фракциясындан гайры башка фракциялар оқадар оптимистик дөгіл. Оларның айтқанына көре фукарилик деврых битмес. Ичтимаи стандартлар теселлисыз ве бірінші оқуштан денішмеді. Цей бюджет треба повернути його авторам, бо цей бюджет завершує епоху бідності тільки Зеленського і його друзів, а для всіх інших громадян України це вже початок епохи жебратства. Мінімальна пенсія, яка не зростає в першому півріччі ані на копійку, а потім на 74 гривні. Ну хай ці слуги поживуть на них, на ці 74 гривні. Мінімальна зарплата, яка зростає мінімально на 13%. Ми, скоріше за все, не зможемо підтримати цей проект, але ми і не будемо голосувати проти, бо там є деякі речі позитивні, наприклад, фінансування медицини, збільшення фінансування освіти. Скоріше за все, наша позиція буде утриматись, але по ходу, по обговоренню ми ще будемо визначатися. Бюджетны Мальена Зиры Оксана Маркарова тақдим етті. Весеқаны яқшы ве реалистик олара қадландырды. Демек, минималь айлық 4.720 гривна, яшайш минимумы кележек сене декабрінің бірінден 2.270 гривнаға көтірілежек. Телекесізлікке ве мудафаға масрафла романыман 246 миллиард. Бұл сенге көре 34 миллиардқа зияды. Сағлық сасына 113 миллиарддан зияды, яғни 15 миллиардқа артырылады. 145 миллиард, яғни 2019 сенесінен қияслақ 16 миллиардқа артырыла. Чи врахували ми в цьому бюджеті всі побажання, чи врахували ми в цьому бюджеті все, чого очікують від нас наші громадяни? Ні. І ми розуміємо, чому це було неможливо. Тому що для того, щоб повністю побачити в цьому вже бюджеті результат від економічного зростання, ті десятки законів, які ви ухвалили в цьому залі, і ми вам дякуємо за це, треба було ухвалювати набагато раніше, роки до цього. Але ті закони, які ви ухвалили, вони дадуть можливість цей бюджет перевиконати, ми в цьому впевнені. Інфляція 6.3 файыз севесінде тура. $1.27 гривна жеварында олажағына тахмин етелер. Ләкин иқтисадият назиры музбет денішмелері шандыра. Є два сценарії. В одному сценарії, як ви сказали, 27, і він буде триматися. В іншому сценарії, якщо буде більше інвестицій, він більш оптимістичний сценарій для нас. Там взагалі курс буде на наступні кілька років, там близько 24, може трошки більше. Це залежить від того, скільки до нас буде заходити інвестицій. Потрібно продовжувати реформи, буде довіра інвестиційна до України, зсередини будуть інвестиції і ззовні, і таким чином курс буде більш низький. Вен бекленелген ань лейхага 280 депутат қол тута. За 280 рішення прийнято. Бюджет прийнятий.
Слуга народа фракциясы 241 берді. Қалғанлары за майбутне тақымы ве фракциядан тышылған депутатлар. Слуга народадан қайры ечбір фракция бюджетке қол тұтмады. Допомога родинам з дітьми на 3-4 дитину до 1500 гривень щомісяця родини багатодітні отримували. Зараз це також не є пріоритетом. Ми намагаємося донести ті надзвичайно успішні кроки щодо соціального захисту. Мова йдеться і про субсидії, які мають бути захищені, люди, які не мають постраждати від підвищення тарифів. До речі, їх так полум'яно обіцяли знизити, і на сьогоднішній день ми жодного кроку в цьому напрямку не бачимо. Подивіться рівень мінімальної пенсії. В першому півріччі 2020 року вони взагалі не планують його піднімати. Я не скажу, що він такий аж надто соціальний, але всі питання, пов'язані з індексаціями, з тим підвищенням, яке країна може собі дозволити, вони є. А якщо, можливо, опозиція забула, що ми у стані війни знаходимося, так що бюджет збалансований, бюджет без збільшення податків. Sonra Слуга народа да devlet бюджет о кадар тез сүлетті қабул еткенini anlattылар. Чүнки сессия салонында музыкалилер ве шоулар yok еді. Мына бу турборежим. Олена Статюка, Саны Минов, Заман, АТР. Куртарыджылар Украина шарқында Богдановка ве Петровская жеварында арбелер четлештірілген аландан 6 телекелі патлайжы алетіні тапып йоқ еткен шу аланда 20 куртарыджы ве 8 майын қыдырыжы техника чалыша. Тек 10 сотық территорияны бақып шыққанлар саперлар ишлерінің ноябрінің 20-не қадар битермеге шандыра. Окупанти 20 хвилин з пістольних гранатометів та кулеметів великого калібру обстрілювали позиції наших військ поблизу Новомихайлівки. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. Колледжде Атышев Русияның Благовещенск шеріндегі колледжде бір студент курсдашларына қаршы атеш ачтексіні яралады, біріні өлдірді. Сонысе озынды атып өлдірді. Студент қарауыллар ұлғанына бақмадан сербест колледжге селянен кірген Атышевның себеплеріні шымды рустақ қатшылар огрене. Благовещенск қорыжылы колледжінде атышлар саба онға яқын ішітілді. Студентлерден бірі дерслерге кеч қалғаны үшін оны сыныфқа ебермеділер. Бірі қачда қадан есе от туфе қалып қайты. Ось курсдашларына атеш ачы бірісіні өлдірді да уч талибені яралады. Шымды оларны ерлі хастаханелерде құртармаға тырышалар. У одного ребенка шея, задняя часть головы, затылочная область и левое надплечье. У второго ребенка огнестрельное ранение ягодичного таза, ягодичной области. Дети прооперированы. Состояние одного из детей тяжелое, находится в реанимации. Второй ребенок средней степени тяжести находится в отделении. Колледжде теляж башланды. Базы талибелер соқаққа чапты, базылары сыныфларда сақланайды. Заходим в туалет, там он стоит с ружьем. Направил на моего одногруппника. Мы все встали в ступор, не понимали, что происходит. И он говорит, типа, уходите отсюда быстро. И мы убежали. Забежали в нашу аудиторию и забаррикадировали двери, закрыли и ждали сотрудников. Бу вакыт шернин мерkezinde yerleşken окув yurtuna korkan ana babalar geldi. Олар колундан телефон тушурмей бина içinde saklangan балаларından haber bekleydi. Без 15-11, что в колледже стреляют, что убили мальчика и ранены. Что никого не выпускают, что ей страшно. Она мне пишет отойти с главного входа. Полис хадимлері колледжге кіргенде уджумджи оларға да атмаға тырышты. Лякин о қапқанға тушкенні анлап, өзіні өлдірді. Туфекнен мектеп қаравуларындан о насыл кечкені вине үшін атеш açқанını енді тақиқатчылар огренмек керек.
Каравуллардан бұрыны туттылар, onun ішке рухсеты yok еді. Председатель Следственного комитета дал указание проверить в рамках расследования, как организована в учебном заведении система охраны, дать оценку действиям всех должностных лиц колледжа и установить причины и условия, способствовавшие совершению учащимся особо тяжкого преступления. Атыджи 4-нчы курс студенты 19 yaşında Данил Засорин. Бірінші олған версияға көре, о курсдашларындан бірі иле қавға етті. Ләкин студентлер айтқанына көре, тынч ве ич қавғасыз еді. Тихий, спокойный мальчик. С оружием? Да, с оружием прошел через охранников. Я не знаю, как он пронес оружие. Там вроде что-то сайгали, просто какое-то ружье. И убил. Авджи туфекны Данил кануни шикілде сатын алған, рухсеті де бар екен. Бұ Шаксерхевден видео. Оғлан нишанға атмаға огрене. Бір айдан есе шу белгілеріні о курсдашларына атеш атып қоланды. Сонки ел ішінде бұ Русия оқу юртларында олған енді 6-нчы атеш. Дабыр фаджа кичкен ел ішғал етілген Қырымда юзберді. О вақыт келчті 18 yaşındaki Владислав Росляков 20 адамны атып пүлдірді. О да қаравулар олғанына бақмадан Селяве патлайджыны сербест тәсіл мерkezine алып кірді. Анна Макаренко, Заман, АТР. Қырымларыны селяға яшлықтан алыштыраларында Ахмеджеттеки мектеп талебелеріні Калашников автоматнен қаршылай. Бұл әбедені оның адынен адландырылған мектеп азбарында қойдылар. Бұл әбеденің Мойлефі Салават Щербаков. Ешғалжелер сық-сық мектеп талебелеріні селяны дағытып топламаға ве селянен атмаға өгреті. Қырымда олған дегер бақилар аққында невбете келеп қамызны сейретіңіз. Арбейлер бірінші ерде. Қырымда сув етішмемізлігіне бақмадан Рус акимиеті ос арбейлеріні сувнен тыминетмеге девам еті. Бойлелікнен Баланова япмаголюнден Рус арбейлері ерлешкен Ангара койуне қадар қошма сув кечірген боруны қойдылар. Айны вақыт сувсызлықтан кой хожалығының өсімліклері зарар көре, бұ сене ярымадада тек 15% қышлық боғдай чықты. Ишгалчилер Қырымда бір елевел титан заводы себебінден юзберген невбеттеки экологик филакеттен қачынмаға тырыша. Ишхане тек шымды аваға зарарлы мадделерні йоқ еткен донатовны сатын алды. Оларны Чехия вибияс Русияден сымарышетті. Бірінші теслиматлар 2020 сенеде бекленелі. Бұл вақытқа тертибатның қойылмасы екінленмелі. Кечкен ел Ишгалчи акимиет заводышының дивам еткені ақында білдіргеніне бақмадан зарарлы қалымтыларының йоқ етмесі еле вазиет телюкели қала. Ишғал етілген Қырым тек сувсуз дігіл, қансыз даула біле. Ярымадада қан ақтару станцияларының бір қысмы қапатылажақ. Қан бермеге тек Керчте, Ялтада, Кезлевде, Сақта ве Ақмезжетте мүмкін олажақ. Станцияларының санки дерсін рус қанунларға уйғын олмағаны үшін қапаталар. Келечекте кефедеді станцияны қапатмаға істейлер. Анда анлатқанына көре, рус қанунлары қан ақтару ноқталарыны мескеневлерде ерлештірмеге ясақ ете. Виктория Козуб, Заман, АТР. Тарас Шевченко адына Киев Милли университетінде Қырым-татар тілі ве әдебиеті курсы қапатылмайжақ евелештемай ағыларда бұл программа қапатылув телекесі алтында деп хабер тарқатылған еді. Қырым-татар тіліні кележек сенеде өгретежеклер шымды. Ярмаданын тамыр халқы тіліні тақменен 50 студент өгрене. Университетте бұл йөнеліш бойынша Ишғалден сон тәсіл бері башладылар. Наталья Беш-Елевель Шевченко адына Киев Милли университетінде Қырым-татар тіліні башындан өгренмеге башлады. Шымды аман-аман сербес челафеті. Екінші курста оқуғанда өз ішлеріні илми нешірлерде дәрчетіп башлады. Оның айтқанына көре Қырым-татар медениетінен да мектеп йылларында миракланды. Я зацікавилася Кримом, я якось почала читати більше про депортацію, більше про кримських татар, про їхні алфавіти, абетки. І ось я знайшла, що в Київському національному університеті відкрилась, я тоді була в 10 класі, відкрила спеціальність кримсько-татарська мова. Україна қытасында Қырым-татар тіліні эки али оқу юртында өгретелер. Вернадский адына Таврия Милли университетінде ве Шевченко адына Киев Милли университетінде. Сонкесінде Девлет ел енас 10 бюджет єрини бермеге шандыра. У 2014 році було відкрито освітню програму кримсько-татарська мова і література, англійська мова. І, власне, з 2014 року, кожного року здійснюється набор на кримсько-татарську мову, виділяються бюджетні місця. Университетте Қырым-татар тілі бөлігіні қапатмаға планлаштырмайлар. Тек зинатларының яны классификатары бойынша оның шифрını денештірмек керек. Наступного року, 2020-го, закінчує свою чинність спеціальність 035 філологія.
в якій були певні спеціалізації, якою однією з яких є і кримсько-татарська мова і література. Тому по всій Україні, всі освітні програми, які розпочиналися в 2016 році набором на бакалаврат за спеціальністю 035, вони завершуються. Але з 2017 року є новий класифікатор, і в цьому класифікаторі є спеціальність 035-02 кримсько-татарська мова і література. Студентлерны чешит турлю юлларнин Крым-татар медениетине желпетелер, лакырды клублары, Крым-татар тилене чвырылген фильмлер, фотосергелері, эдеби окувлар, шири акшамлар, вемили емиклер пішермесінден мастер-класслар кечереле. Схід – це цікаво, це яскраво, це смачно, що теж дуже важливо, тому що ми проводили майстер-класи з кримсько-татарської кухні, ми тут навіть плов колись готували. І схід, він гостинний, тому ця східна гостинність, вона не може вас залишити байдужим. Лякин ишгали телген Крымдан студентлер университеты аз. Onun esasında ишгали телген территориялардан келген студентлерге имтиязлар берген Крым Украина меркези аляда ачалышмай. Надия Михайлова, Асан Эминов, Заман, АТР. Бұда нәтиже программасы сонына еттепіңізге қайырлы ақшамлар тілейм. АТРден айрылмаңыз көрішкенже.